Аллаху Таала пайғамбарымызға қатысты, егер де сенің осы бір көркем мінезің болмағанда, сенің артыңнан ешкім ермеуші еді дегенде сөздер айтты. Субханалла, міне осындай сөздерді айтқан болады. Және де Алла Тағала қасиетті Құран кәрімде осындай мұсылманның қандай болуы керек екенін айтады. Ашуланып тұрған кезде ашуын алады да жұтып қояды. Сол кезде ашуын алады да жұтып қоятын адамдар бар. Адамдарды кешіріп жіберетін адамдар бар. Ашуды жұтып қою және де адамды кешіріп жіберу бұл ұлық қасиет. Адамның артынан ғайбат айтпау, адамдарды андымау, адамдардың артынан өсек тасымау. Осындай түрлі мұсылманның қандай мінезді болу керек Құранда бар болса, сол бүкіл мінез біздің пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху алейхи уассаламда болған. Себебі ол кәміл адам болды. Кәміл адам болды. Пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху алейхи уассалам сол себепті өзінің бір хадисінде бедейді: Акмалул муъминина иманан ахсанухум хулуқа дейді. Бұл хадисті имам Тирмизи жеткізеді. Мұсылманның иманның кемелдігі, 100% иманның есі, 100% толыққанды иманның есі болып кімді атаймыз деді? Көркем мінезі бар болған мұсылманды атаймыз деді. Және де сахабалар радиаллаху анху пайғамбарымыз жайында айтқан кезде не деді? Олар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалама ахсанан наси хулуқа. Пайғамбарымыздың өзі адамдардың ішіндегі мінезі ең жақсысы еді деді. Бұл хадисті бізге кім? Имам Муслим жеткізеді. Имамы Ат-Тирмизиде жеткізетін тағы да хадистерде Али радиаллаху анху айтады: "Фаман ахталата бихи фаахаббаху". Кімде-кім біздің пайғамбарымыз Мұхаммедпен саллаллаху алейхи уассаламмен араласатын болса, оны міндетті түрде жақсы көріп қалатын еді деді. Осылайша сөзімен тартымды бола білетін, өзінің мінезімен тартымды болатын біздің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Және де пайғамбарымыздың өзі сахабаларына айтатын: естеріңде болсын, сендер көркем мінез сияқты адамдарды, көркем мінездерің болса, адамдарды өздеріңе қарай тартасыңдар. Сендер ақшаларың болса, олай бірақ адамдарды тарта алмайсыңдар дейді. Осындай адам бар, сосын көркем мінезді адам бар. Пайғамбарымыздың айтқысы келіп отқаны, мына көркем мінезді адам адамдарды өзіне тартуда әсері бай адамға қарағанда қаттырақ болады дейді. Бай адамға қарағанда қаттырақ болады дейді. Ал енді бай адам көркем мінезді болса, ол тағы да, онда ол өте керемет бауырлар. Онда ол өте